аналарымызға құрмет көрсетек. Жаңағы сөзді айтам. Кімде кім анасының көзінен сүйсе, екі дүниеде де қор болмайды. Енді ойлаңызшы, опаң ая, қаз барасында пук көп сүйіп, жәннетке кіріп кетемді ойлап тұрсыз ба? Бір жігіт айтады, осыны естігеннен кейін, о, істей салайын дегенде үйіне барған ғой. Сөйтіп анасы отырған, бүйтіп анасының қасына барғанда сүйін деп тұрған кезде тық қатып қатып қалған ғой. Бір нәрсе жібермейді дейді ғой. Мен айтам, сені жібермей тұрған кісілік қой. Әбден төбеден сөйлеп қаласың ғой. Отсаңшы, хей, хей деп ше. Айтпесем, сол адамның қойнында өстің ғой еркелеп ше. А? Еркелеп қойнында өскен адамға бетінен сүйіге қарасаңшы, бір нәрсе жібермей тұр дейді. 3 күн жүрген ғой. 3 күн жүргенше анасының бетінен сүйе алмайды. Сөйтіп ана, сіздер ренжімеңіздер, біздің еркектерде мынандай сөз бар. Осыны істемесем қатынмын деп айтатын сөз бар. Сөйткенде өзіне айтқан ғой, осы жолы сүймесем қатынмын деген ғой. Сөйтіп дастархан басында отқан кезінде бірінші былай бастадым дейді. Барып, иығымды, басымды мамамның иығына қойдым да, менің анам деп балдарына қарап отыр. Бұл менің мамам деп басын тигізбедім. Мамам дірілдеп анау шайын қолында пиялай дірілдеп кетті. Қоя салды да үндемей иіп отырып қалды дейді. Сөйтіп жатқан кезде енді өзіме күш жинадым дейді да, анам жатқан кезінде жай бардым да бетінен сүйдім дейді бірінші. Сөйтіп ана кешіріңізші деп едім, сөйлемей қойды дейді. Мен ойладым ренжіп қалды екен деп. Сөйтсек байқайсыздар, мана қатты өксіп келген кезде бар ғой, адам сөйлей алмайды. Өйткені сөйлесең жылайсың сен қазір. Жылайды адам, үндемей жатып қалды дейді. Кеттім дейді. Ертесіне де дәл сол үшінші күні. Сөйтіп мына еркектерде бір жақсы қасиет бар. Бір нәрсе өзі істесе, қатынына міндетті түрде істе деді оны. Мысалы, кейбір кезде еркектер түн жарымда тұрады ғой өзінің жұмысымен. Әйелін де тұрғызып алады ғой. Ол жүргенде әйел жатпау керек та. Мен не істеймін десе, жүре бер дейді, бір керек болып қаласың дейді. Жүре бер. Ана әйеліне барып айтады ғой, анамның көзінен сүй дейді. Сөйтіп, ол әйел кетеді де бір кезде қайтып келеді. Сүй алмадым дейді. Неге десе, бір нәрсе жібермеді дейді. Біздің әйелдеріміз де кісі болып қалған екен ғой жігіттер. Сөйтіп екінші рет жіберген, үшінші рет жіберген кезінде жоқ болып кетті дейді, жоқ болып кетті. Бір кезде келген, жылаған, сонда не болды десе айтады. Бар бетіне сүйген екен, ана әйел кәдімгі бала сүйгенде жылайды ғой адам. Дәл солай жылады дейді ғой. Қараңыз, тірі баласынан айырылып қалған екен ғой біздің аналар. Баласы тірі, бірақ ол жоқ ол бала. Ол әшейін тірі уайымда ол, пайдасы жоқ та. Сонда ана әбден өкіріп жылағанда бір кезде айтты дейді. Әшінде біздер келінім деп сөйлейді ғой. Қызым, саған Алла разы болсын сендерге деп. Енді жата ғой деп айтты дейді. Әр нәрсені айтты дейді. Ананы айтты, мынаны айтты, көршінің итін айтты, мынаның тауығын. Іші толып қалған да. Қазақ не дейді? Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Не үшін? Адамды қартайтатын ішіңдегі уайым, қайғы. Ал адам барып анасын айтады осына. Балдар барып анасын айтады, менде мынандай болып отыр, ондай болып отыр. Ішіндегін босатады да, оны ана байғұс көтереді оны. Үндемей отырып тыңдайды ол. Сол іші босайды да қартаймайды. Ал аналар кімге айтады шағымын? Олар айтатын адамдар өтіп кеткен. Баласына айтайын десе, көтере алмай қалады баласы. Үндемей ішінен тынады да ауру болады ғой бұлар. Ананың бір өлімі баладан деген осы. Ана әйел әр нәрсені айтқанда соңында бітті дейді. Үндемей тұрып та деп ше, үлкен ауыр күрсінді да, Алла разы болсын деп айтты дейді. Сол күннен бастап үйімізде бір береке, бақыт басталды дейді. Неге? Мына жігіттер көп жұмыс істеп жүр ғой, жолым болмай жатыр деп осындай дәу тойхананы жалдайды да, мен сияқты тегін тамақ іздеп жүрген молдаларды шақырады, сөйтеді да құдайы береді. Не үшін десе, жол аштыру үшін дейді. 100 мың 200 мыңға да. Бірақ мен айтар едім, үйіңде тегін жолыңды ашатын адамдар отыр ғой, әкең мен шешең үйіңде отыр да, солардың жолың болсын деп бір ауыз сөз бізге жетпей жатыр. Шынымен жігіттер, біз қазір қай жерде жүргенімізді қатындарымыз біледі. Былай ғой, WhatsApp-пен міне мен мынерде тойханада отырмын деп отчет тапсырып отырамыз ғой әйелдерімізге. Бірақ аналар баласының қай жақта жүргенін білмейді. Бірақ не дейді? Әйтеуір аман болсын деп отырады да. Ал енді қараңызшы, үйден шығып бара жатқан кезде ана әйелімізден сұрана бермейші. Со анамыз отырған жерде, анасын мен кеттім десе не деп айтады апа? Жолың болсын дей ма? Өл демей ма? Жолың болсын. Міне
біздің жолымыздың ашылмай жатқаны осы жігіттер. Жолың болсын деген бір ауыз сөз бізге жетпей жатыр. Шынмен, енді бар ғой арамызда ондайлар. Бірақ өте аз анасынан сұранатындар. Сосын ағайындар, сол аналарымыздың қадірін білейік. Көзінің тірісінде білейік. Өлгеннен кейін бәрі айтады. Мә, бүйткенде, бүйткенде, мына былтыр қажылықта болдық, талай жігіттердің, талай жігіттер анасын қажылыққа апарды, қызмет қылып жатыр ғой. Аналарымызды қажылыққа алып барайық. Енді жағдайым жоқ дейді біздің жігіттер. Жағдайым жоқ дейді, 1,5 миллиондық машина мінеді. Е, сат ана машинаны. 1,5 миллиондық машинаны сат та, 1 миллионға мін машинаны. Ар жағында 500 мың теңге сенің мамаңның қажылығына жетеді ғой.